Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен ағзаға өте пайдалы, құрамы дәрумендерге бай қайнатпа сорпаның рецептісімен бөлісетін боламын. Бұл тағам негізінде өзбек ұлтының тағамы шорпа деп аталады. Рецептіні міндетті түрде соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен бізге керекті өнімдерді атап өтсем, бізге ет, сүйек керек болады, аскөк, сәбіз, картоп, пияз, сарымсақ, қызанақ, болгар бұрышы керек болады. Осы өнімдерді тағамға қоссаңыздар өте дәмді болып шығады. Ең алдымен етімізді ірі етіп бөлшектерге бөліп турап аламыз. Және де достар, сорпаға міндетті түрде сүйек қосқандарыңыз дұрыс. Сүйек қайнап өзінің ерекше дәмін беретін болады. Сорпаға негізінде қойдың қабырғасын, сиырдың қабырғасын қоссаңыздар өте дәмді болады. Бірақ менде қабырға болған жоқ, үйде бар, сүйектерді қоссаңыздар да болады. Етімізді ірі етіп турап дайындап аламыз. Өйткені қайнағаннан соң бұл ет көлемі кішірейетін болады. Содан соң қазанға салқын су құйып, сол салқын судың үстіне біздің етімізді салып, оттың астын қосып қайнататын боламыз. Қайнағаннан соң көбігі шығады, міндетті түрде көбігін аламыз. Сол арада бізге керекті өнімдеріміздің барлығын турап дайындап аламыз. Алдымен пиязды осылай жарты ай тәріздес етіп турап дайындап алдым. Қаласаңыз ұсақтап турасаңыз да болады. Жалпы барлық өнімдерімізді ірі етіп турап дайындап аламыз. Менде арнайы осындай ирек етіп кететін арнайы пышақпен осылай сәбізімді, картопымды ірі етіп турап дайындап алдым. Картопты екіге бөлдім. Қызанақтарды төртке, болгар бұрышында төртке бөліп, барлығын дайындап алдым. Алдын ала дайындап қойған аскөктерді турап дайындап аламыз. Арада еттің осылай қайнап көбігі шығады. Міндетті түрде көбігін сүзгіштің көмегімен сүзіп аламыз да осы етті өзін 40 минут шамасында қайнатамыз. Сол арада етіміз піседі. Піскеннен соң пияз бен сәбізді салып, тағы да 20 минуттай қайнатамыз. 20 минут өткеннен соң біздің сәбізіміз кішкене жұмсарады. Содан соң картопымызды саламыз, қызанағымызды саламыз, және де алдын ала турап алған сарымсағымызды салып, дәміне қарай тұз, бұрыш және де өздеріңізге ұнайтын арнайы сорпаға арналған дәмдеуішті қоссаңыздар болады. Ұнамаса қоспай-ақ та қойсаңыздар болады. Мен кішкене дәмдеуіш қосып, барлығын жақсылап араластырып, тағы да бір 20 минутқа қайнатамыз, орташа отта қайнатамыз. Содан соң ең соңында болгар бұрышын салып, тағы да 15-20 минут қайнатып аламыз. Осымен біздің сорпамыз дайын болады. Оттың астын сөндіріп, турап дайындап алған аскөгімізді салып, жақсылап бір араластырып жібереміз де кесеге салып ұсына берсеңіздер болады. Достар, сорпаны негізінде кем дегенде 2 сағаттай қайнатамыз. Сол кезде біздің етіміз жұмсақ болып, дәмі өте керемет болады. Міне қараңыздар, біздің етіміз сүйегінен ажырап өте керемет болып піскен. Бұл тағамның құрамында дәрумендер өте көп, ағзаға өте пайдалы. Сондықтан да сіздерге міндетті түрде жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен бірге болған Анаргүл. Рецепт ұнаса каналыма тіркеліп қойды ұмытпаңыздар.